Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер! Сіздермен бүгін мен, Нұрсая. Достар, бүгін мен «Қорқынышты жатақхана» сериалының екінші частын түсіретін боламын, яғни екінші сериясын. Ал сіздер маған видео басталмай жатып лайк басып, подписаться етіп келдіңіздер. Ал біз видеоны көп созбай бастайық. Мә, соған ұйқым қанбай қалды ғой. Жарайды, ұйқым келіп тұрғанын ай. Жарайды, бүгін біздің кезек қой тамақ істейтін. Атың кім еді, құрсын? Айлин, Айлин бе еді атың? Жарайды, қойшы, аттарын да сұрамаппын ғой. Жарайды, тұршы, тұршы. Тұрдым. Ту, қойшы, ұйықтаймын мен. Тұрсай, ей, тұр дегенде. Ой, жарайды, тұрайыншы. Не үшін ерте оятып жатсың мені? Бүгін біздің тамақ істейтін кезіміз ғой, ұмытып қалдың ба? А, мен оны вообще ұмытып кетіппін. Киін енді тез, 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 сосын мен киінемін сенен кейін. Давай, киін тез, тез. Ей, тоқтасай, сен оны не үшін киініп жатрсың? Енді менің киімдерім емес пе? А, ой, не істегенсің? Уже сыртасы кетіпсің ғой бәрі. Иә, мә, мына үйден қашан кетеміз? Келгеніміз кеше ғана ғой. Қыздар, қыздар, тұрыңдаршы. Не болды? Не болып қалды? Так, достар, кешірім сұраймын, мына жерде менің андай Тока кейіпкері бітіріп кеттім. Так, қыздар, тез киініп келіңдерші шай, шайға. Қазір шай ішемін. Мына мен бүгін мынаны киетін шығармын, осы ұнайды маған, күшті. Ал мен қайсысын кисем болады екен? Давайте қыдыратын кимей ақ қояйын, мына бір көйлекті кие салайыншы. Бір әп әдемі көйлек екен, осыны кие салайыншы, ақыры алып келдім ғой. Так, кеттік. Мә, Гүлбану да бір ерте оятып алып. Дай, отырыңдаршы енді, қыздар. Не үшін мені жамандап жатсыңдар? Біз сені жамандап жатқан жоқпыз. Сен әшейін бізді не үшін ерте оятып алып жатсың? Енді білмеймін, өзім де білмеймін неге ерте оятып жатқанымды. Так, қыздар, тұрыңдаршы, өтініш. Тұрдым. Ана екеуі әрең тұрды ғой, құрсын, әрең ояттым ғой. Не айтып жатыр, білмеймін. Жарайды, тез тез киініп алайық. Давайте мен бүгін мынаны киейінші, әйтпесе үйдің іші суық екен. Иә, үйдің іші суық. Хотя бы мына үйге пеш қоймай ма? Сол адам жаурап жатса, қоймайды ғой сол пешті. Жарайды, енді тамақ ішейік. Ей, екеуің не үшін бізді ерте шақырып алдыңдар, егер тамақ істемесеңдер әлі? Енді істейміз ғой, істейін деп жатырмық қой. Дайын тамақты алып, тарелкаға сала саламыз, болды емес пе? Мә, қыздар, мына жерде төрт ақ не, бәліш бар екен, то есть мынандай бірдеңе, аты не еді мынаның, сэндвич пе еді? Иә, сэндвич, төрт ақ сэндвичтер. Ал біз алтауымыз тек төртеуміз жеп, екеуміз ғана жемей қалуымыз мүмкін. Кім жемейді, қыздар, кім жемейді? Мен жеймін, мен де жеймін, мен де жегім келеді, мен де жеймін. А, онда біз екеуміз жемей ақ қояйық, мен жегім келіп тұрған жоқ. Онда мен де жемеймін. Мен подругам жемесе, мен де жемеймін. Жетпейді ешкім. А, онда біз жемей ақ қояйық, біз жемейміз. О, жарайсыңдар, қыздар. Жарайды, қарнымыз ашатын болды. Жарайды онда. Оқасы жоқ енді, біздің қарнымыз тойып тұр негізінде. Біз жемейміз енді, біз жемейміз. Так, мен кеттім, мен жатамын деп тұрсам. Так, кеттік, екеуміз ойнай тұрайықшы. Давай, кеттік. Сендер рахаттанып тамақ жеп алыңдар, ал біз барып ойнап қайтайық, әңгімелесіп дегендей. Шешіп алайық па? Ой, бірақ қойшы, мынау стакандар бүйтіп кіріп кетті. Достар, мен Тока Бокам сондай, кешірім сұраймын. Білмеймін, осындай болып кете береді, мына зачем екенін өзім де түсінбеймін. Жарайды, қыздар, біз кеттік, сендер жеп алыңдар. Иә, біз жеп алайық. Кеттік, бөлмемізге барайық. Иә, бөлмемізге барайық. Так, давайте әңгімелесейік. Ал, қыздар, тамақ өте дәмді болған сияқты. Иә, дәмді көрінеді. Ой, жегісі кеткен жарайды. Тамақ қандай дәмді, күшті, иә. Гүлбану, сен күшті тамақ алып келіпсің ғой. Иә, давай, мен ұйықтаймын. Ту, ұйқы бас десе, ұйықтай береді екенсің, ұйықтай береді әйтеуір. Осыны, мә, бәрі кетіп қалды. Біз жинайық енді мына орынды. Кеше аналар жинады ғой, енді біз жинайық. Иә, біз жинайық. Все, мен жинап қойдым, уже кеттік. Давайте, Айлин, ана қыздарға айтамыз да, қыдырайықшы деп. Қыдыруға болады ғой. Давай, қыздар. Ау, не болып қалдым? Давайте қыдырамыз, қыдырайықшы. Қыдырмағалы көп болды. Давай қыдырайық, бір подруга болып қыдырайықшы. Онда мен кеттім, ана қыздарға айтып келейін. Ей, қыз, тұршы. Айлин, тұршы. Ау, не болып қалды? Біз давайте қазір қыдыруға барамыз. Ура! Мен қыдырғанды қатты жақсы көремін. Иә, мен де жақсы көремін. Давай, ана қыздарды алып келейін. Қыздар, қыздар, давай, біз қазір қыдырайын деп жатырмыз. Сендер қыдырасыңдар ма? Давай, давай, бір подруга болып қыдырайықшы бәріміз. Давай, онда киініңдер. Давайте дайын отырайық киініп. Иә, киініп дайын отырайық. Давайте. Сен не киесің? Білмеймін не киетінімді. Давайте, сен не киесің? Білмеймін, мен 2 сағат таңдаймын не киімді. Білмеймін, мынаны киетін шығармын. Осыны кие салайын. Ту, мынау жараспайтын сияқты маған. Қарашы, мынау жараса ма? Мынаны үйге киемін мен, бірақ мынаны үйге киемін. Мынаны кимеймін. Жоқ, мынаны киемін. Жоқ, мынаны кимеймін. Осы нормально, осыны кие салайын. Басқа киімім жоқ адам. Киме, осыны кие салайын. Ой, мына басыма түсіп кетті. Мен сендерді ана жақта күте тұрамын, сендер тез тез киініп алыңдар. Так, осы тұра тұрайын. Ал, жарайды, ол кете берсін, ал мен өзімнің киімімді киіп алайын. Мынаны киемін, қыш үйге киім жақсайды. Мынау халатым, мынаны кимей ақ қояйын, мынаны кие салайын. Давайте, осы әдемі ұнайды маған. Кіші, давайте, есікті жабайын. Ой, мына шкафтың есігін жабайын. Давайте. Енді біз киінейік. Иә, біз киінейік. Мен осыны кие салайын, басқа киімім жоқ. Басқа выбор жоқ, яғни. Мен не кисем болады? Так, жоқ. Давайте, мынау жоқ. Мынау жоқ, жоқ. Халатты кимеймін, конечно, де тұрады. Мынаны кимей ақ қояйын. Кір қылмай ақ қояйын. Мынаны кимеймін, қойшы, біртүрлі сияқты. Жоқ, мына әдемі емес, маған жараспайды. Мені ашпайды дегенім ғой. Давайте тез тез киініп алайын. Так. Вау, қандай керемет. Дай, осыны ала салайын. Осыны кие салайын. Давайте, мынаның бәрін жинай салайын. Так, жинай салайын. Так, жинайын. Давайте, кеттім, отырайын. О, ана қыздар келетін шығар қазір. Иә. Давай, біз де киінейік. Біз киініп, біз осылай бара саламыз, бізге осы киіміміз ұнайды. Иә, бізге осы киіміміз ұнайды. Ал, достар, осымен біздің екінші сериалымыз аяқталды. Ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Всем пока!